Ынтымақ 2 шағын ауданының жанында бейберекет тасталған тұрмыстық заттардан қоқыс үйіндісі пайда болды. Сол маңдағы сайға тұрғындар үйінен шыққан қалдықты әкеп төгетін көрінеді. Ал жергілікті тұрғындардың бірқатары мұндай заңсыздықты фото видеоға түсіріп алып, базынасын айтып шағымданды. Полигон орнында шайынды су кешенінің басшысы мен жергілікті билік қоқыс арасынан жануарлардың қалдықтарын тапты. Салдарынан ыстық ауа райында елді мекенді қолқаны қабатын иіс шайлайды. Тазарту қондырғылары қойылғанмен нәтиже жоқ. Арнайы аппаратпен тексерген экологтар ауа құрамында зиянды газдар белгіленген мөлшерден едәуір асып кеткенін айтқан. Жағымсыз иістен бөлек полигон орнынан өртке шыққан. Мұндай жағдай 2-3 рет қайталанған. Тілсіз жау Ынтымақ 2 шағын ауданындағы үйлер мен нысандарға қауіп төндірген. Осыған байланысты өрт сөндірушілер үнемі сол маңда кезекшілікте қойылыпты. Экологиялық ахуалды жақсарту мақсатында су ресурстары маркетинг жауапкершілігі шектеулі серіктестігі биотехнология енгізу үшін демеушілік жасап отыр. Мысырдың басына бардық, ол жерде бір қарауыл қойып қойған бір өзім Әзербайжан ұлтыма, түрік ұлтыма жігіт сол жерде жаңағыдай басында екен, соның қарауылыма сол төктірді дейді. Біресе әкіметпен бірге төктік деп олдың мен бүкіл нелері бар, мен видеосына түсіріп алған видеоларым бар оны тоқтатқыздық қой. Жаңағы қаздырдық, қазір ол жерге мусор пусор төктірмей өлексе пөлексе жаңағы қаппап бүкіл мусор жаңағыдай пакет сакеттің бәрін өртеткіздік, ол жерге төгіп жатыр екен да аямай.